Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін аңдатпасына назар аударыңыздар. Бүгін Алматыда полиция бөліміне шабуыл жасалды. Алып шаһарда террористік қауіптіліктің қызыл деңгейі белгіленді. Қарағанды облысында азық-түлік бағасы қымбаттап кеткен. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков базар бағасын бағындыра алмайтын, кабинеттеріндегі креслодан ажырамайтын сала басшылары мен жауапты мамандарды қатаң сынға алды. В кабинетах сидите, не можете даже никуда выйти, видимо. Или боитесь их, или не понимаете, или вас не понимают там. Қарағандыда ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері тапсырыспен адам өлтіру фактісінің алдын алды. Бүгін Алматыда полиция бөліміне шабуыл жасалды. Таңертеңгі сағат 11 шамасында Алматы қаласы ішкі істер департаментінің Алмалы аудандық ішкі істер басқармасына кіруге әрекеттенген қылмыскер кезекшілік еткен полицейге оқ атып, осыдан соң ішкі істер органы қызметкерінің автоматын алып қашып кеткен. Қылмыскер Никольский базары маңында және Төлеби Абылайхан көшелерінің қиылысында бірнеше адамды жарақаттады. Дәл осы маңда Буран патрульдік экипажының машинасына оқ атып, соның салдарынан екі қызметкер жараланды. Қылмыскерлер бейбіт тұрғындардың көліктеріне оқ атып, полицейлерді жаралады. Қанды қолдың бірін полицейлер Қазақконцерт акционерлік қоғамы ауданында қолға түсірді. Оның кім екендігі белгілі болып отыр. Алдын ала мәліметтер бойынша ұсталған адам бұрын сотталған 27 жастағы қызылорданың тумасы. Қалада сирена жедел жоспары енгізілді. Барлық полицияның қызметкерлері ұсталған қылмыскердің сыбайластарын құрықтауға жұмылдырылды. Сондай-ақ перехват арнайы жоспары жүргізіліп жатыр. Полицейлерге оқ атқан екінші адам іздестірілуде. Алматы қаласында сауда орталықтары, базарлар, қару-жарақ дүкендері жабық. Белең алған қымбатшылық бой берер емес. Қарағандыда азық-түлік пен көкөністердің бағасы қымбаттап кеткен. Сырттан тасымалданатын тауар түрлеріне жеткізушілер екі есе артық баға сұрайды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков базар бағасын бағындыра алмайтын, кабинеттеріндегі креслодан ажырамайтын сала басшылары мен жауапты мамандарды қатаң сынға алды. Қымбатшылық төрден орын алып, жағаға жармасқанда да билік өкілдері бейғамдық танытуда. Жаз маусымы басталысымен-ақ жеміс-жидектер мен көкөністердің бағасы тағы да аспандады. Осыдан бір ай бұрын 100 теңгеге бағаланып келген картоп 40%-ға, сәбіз 18%-ға бірден қымбаттаған. Нан мен жарма өнімдері де қалтаны қағар қымбатшылықта айналып өтпеді. Азық-түлік бағасы күннен күнге көтеріліп жатыр. Алайда статистика мен дүкен сөрелеріндегі баға сәйкес емес. Соңғы екі апта ішінде орам жапырақ 12.7%-ға, картоп 7.2%-ға, сәбіз 1.9%-ға қымбаттаған. Жұмыртқа бағасы да 9.3%-ға, қант және құмшекер 6.9%, қара құмық жармасы 5.1%, ұнтақ жармасы 2.4%-ға өскен, ал қалған әлеуметтік тауарлар құны сол бұрынғы деңгейде. Ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының міндетін атқарушы Сағынжан Апақашевтың айтуынша, өңірдегі картоп бағасының көтерілуіне тасымалдаушылар кінәлі. Айтуынша, көкөністерді оңтүстік өңірден жеткізіп берушілер өнім бағасына жол шығынын қосып, бағаны екі есе көтереді екен. Алайда мұндай жауап облыс әкімінің ашуына тиді. Бағаны ұстап тұру бойынша жүргізілген жұмыстарға сын айтты. Или проводите там эти заседания? Жұмыс істей алмайтын болсаңдар, неменеге отырсыңдар, нені басқарып отырсыңдар, не жиын өткіздіңдер. Біз сендерге нақты тапсырмалар бердік қой, қай жерде қандай кемшіліктер, қандай ақаулар кетіп жатыр, ол кезде не істеу керек, қандай шара қолдану керек екендігін де жақсы білесіңдер. Жұмыс істей алмасаңдар, не істеп жүрсіңдер. Бірде біреуін келіп, маған арзан бағамен 20 камаз картоп әкелемін, көлік жағына көмектессеңіз екен дедіңдер ме? Жоқ, енді келіп қол қусырып қарап отырасыңдар да, әбден бәрі кеш болғанда жанталасасыңдар. Аймақ басшысының сөгісінен кейін сөз алғандар әкімнің тапсырмасы бойынша оңтүстік аймаққа да барып, картопты төмен бағамен алуға келісі жүргізгендерін де айтты. Оңтүстік өңірдің шаруалары 100 тонна картоптың келісін 85 теңгеден беруге де келіскен. Алайда қаржының жоқтығынан бұл жұмыста орта жолда қалған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков азық-түлік бағасы бойынша жұмыс істейтін топтың жұмысын іске алғысыз деп таныды. Шілде айының соңына дейін барлығында түзеп, орнына келтіріңдер. Міне жаңа баға тағы да өсіп жатыр деді ғой. Енді не істейтіндеріңді ойланыңдар. Оның жолдары көп. Бағаны негізсіз көтерген кәсіпкерлермен келіссөз жүргізіңдер. Олар доллар құны өсті деп көтере берер. Сонда не істейсіңдер? Бұлар халыққа қызмет көрсетеді, халық оларға емес. Әлде сендерше керісінше ме? Ал кеудесіне намыс кеткен саудагерлерді орындарына қою керек.
Жиын соңында өңір басшысы ауыл шаруашылығы басқармасының жауапты мамандарына бірінші кезекте азық-түлік тауарлары мен көкөністердің бағасын төмендетуге қажетті шаруаларды реттестіруді тапсырды және төмендетілген бағаны жергілікті ауыл шаруашылық өнімдерінің базар мен дүкен сөрелеріне сатылымға түскенге дейін сақтап тұруды тапсырды. Алайда жергілікті кәсіпкерлердің өнімдерін сатылымға шығаруға әлі біраз уақыт бар. Меруерт Толкиева, Олжас Қабасов, Александр Церекедзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық ветеринария басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Осы уақытқа дейін ауыл шаруашылық басқармасын басқарып келген Бауыржан Асанов енді ветеринария саласының тізгінін ұстады. Бауыржан Қоңырбайұлы 1968 жылы 24 қаңтарда Қарағанды қаласында дүниеге келген. 1992 жылы Мәскеудегі Скрябин атындағы ветеринарлық академияны бітірген. Мамандығы бойынша мал дәрігері. Коммерциялық құрылымдарда жұмыс тәжірибесі бар. 2006 жылдан бастап мемлекеттік қызметте. Қарағанды қалалық жер қатынастары және ауыл шаруашылық бөлімдерінде жер қатынастары басқармасында түрлі жауапты қызметтер атқарған. Орталық мемлекеттік органда үлкен жұмыс тәжірибесі бар. 2013 жылдың 23 қаңтарынан Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін жұмыспен қамту департаменті, халықты жұмыспен қамту саясаты басқармасының басшысы қызметін атқарады. Жаңа тағайындалуға дейін облыс бойынша ауыл шаруашылық басқармасының басшысы болып жұмыс істеді. Құрметті көрерменде, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Елімізде сыбайлас жемқорлық көрсеткіші жылдан жылға өсіп келеді. Аймағымызда 2016 жылы 116 қылмыстық істер келген. Осынау келеңсіздіктің алдын алу мақсатында облыс әкімдігінде жиын болып өтті. Жиналысқа жергілікті атқарушы билік өкілдері мен еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюро төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев қатысты. Қарағанды облыс әкімдігі аппаратының басшысы Жанат Искаковтың айтуынша, аймағымызда 2015-2025 жылдарға арналған көлеңкелі экономикаға қарсы бағдарлама жасалған. 2016 жылы 288 семинар мен дөңгелек үстел өткізілді. Оған қоса аудандар мен шағын қалаларда да антикоррупциялық комиссия құрылған. Ал 2015-2016 жылдары 79 адамның мәселесі әдеп кеңесінде қаралған. Оның 21-і мемлекеттік қызметкер. Өткен жылы қаржылық бақылау органы 480 адамды, осы жылы 40 қызметкерді жауапкершілікке тартқан. Барлық сыбайлас жемқорлыққа қарасты мәселелер қоғамдық кеңесте қаралып, орындауға шешім шығарылды. 2015 жылы әкімшілік жауапкершілікке тартылған 120 адам 10 миллионға жуық шығын келтірсе, ағымдағы жылы 9 адам 1,4 миллион теңге мемлекет қаржысын жымқырған. 2015-2016 жылдары құқық қорғау органдары 10 материал бойынша 1 миллион 673 мың теңге шығынды анықтады. Облыста 2015 жылы 130-дай қылмыстық іс тіркелген, оның 103-і аяқталды. 82-сі сотқа жіберілді. Ал 2016 жылы қозғалған 116 істің 52-сі аяқталды. 40-ші сотқа жіберілді. Атап айтқанда, білім, мәдениет, денсаулық басқармаларына қарасты мекемелерде бюджет қаржысы орынсыз жұмсалған. Еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюро төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев аталған мәселеге байланысты жаңа заңдар мен құқық бұзғанда қолдану шараларын түсіндіріп берді. Барлық ұсынылған 59 заңда қабылданды. Жаңа жылдан бастап олар жүзеге асады. Негізінен мамандардың да халықтың да құқықтық білімі мен мәдениетін көтеру қажет. Сонда заң бұзушылық та азаяды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ұлттық бюроның төрағасына Қарағандыға арнайы келгеніне алғысын білдірді. Және елбасының жемқорларды заң жүзінде жазалап, қатаң бақылау жүргізу керек деп берген тапсырмасын орындауға уәде берді. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Александр Церекедзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал әлемге танымал байкер Дмитрий Петрухин тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен жазғы олимпиада ойындарын аттанған спортшыларды қолдау мақсатында мотошеру ұйымдастырды. Қос дөңгелекті темір тұлпарымен Қазақстанның мыңдаған километрін бағындырған ол Қарағандыға да келіп жетті.
Көпшілік Дмитрий Петрухинді жер жүзінің 150 елін аралап, саяхат құрған байкер ретінде таныды. Ол саяхаттауды 2000 жылдары бастады. Осылайша 250 мың шақырым жолды артта қалдырды. Сүйіктісі арқылы ол айтулы мерекелердің маңыздылығын айғақтайды. Бұл жолғы шеруді мотошабандоздар 6 шілде күні Алматыдан бастады. Олардың дені спорттың тағдырына бейжай қарамайтындар. Қарағандыға ат басын тіреген саяхатшылар аталмыш шеру алдымен допинг қолданды деп айыпталған олимпиада мен паралимпиада спортшыларын қолдау мақсатында ұйымдастырылғанын айтады. Спорт саясаттан бөлек нәрсе. Біздің спортшылардың біреуі допинг қолданды, біреуі қолданбады дегенді осынау жыл өткен соң бірақ айту ақылға сыйымсыз әрине. Дегенмен саясаттағы жағдай спорттық нәтижелерге әсерін тигізбеу керек. Уақыт өте бәрі де орнына түседі, реттеледі деген ойдамын. Шеру арқылы байкерлер сондай-ақ олимпиадаға қатысатын жас спортшыларды қолдайтынын білдіреді. Жергілікті климатқа үйрене беру үшін олар Бразилияға аттанған. Олимпиада ойындарының қарсаңында үлкен жұмыс жүргізілуде. Қазақстан намысын қорғайтын команда құрамы анықталды. Қарағандылық спортшылар да өз үлесін қоспақ. Қазіргі кезде спорттың 6 түрі бойынша 11 лицензия бар. Мотошабандоздар ауа райының қолайсыздығына қарамастан шеруді 5 тамыз күні аяқтаймыз деп отыр. Кейін олар бразилиялық байкерлермен қосылып, қазақстандық спортшыларды Рио-де-Жанейро қаласында қолдамақ. Қарағандыда ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері тапсырыспен адам өлтіру фактісінің алдын алды. 2 маусым күні облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасына Теміртау қаласының тұрғынының бірі өзінің танысын өлтіруге орындаушы іздеп жүргендігі туралы жедел ақпарат түскен. Адамды өлтіргендігі туралы алдама әрекет жасау үшін полиция қызметкерлері жәбірленушіні Қарағанды қаласындағы жалдамалы пәтердің біріне жасырған. 13 маусым күні ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жүргізілген арнайы операция кезінде күдікті құрықталды. 38 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны тапсырыспен адам өлтірмекші болғандығы туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-99 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жүргізілген арнайы операция кезінде күдікті құрықталды. 38 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны тапсырыспен адам өлтіру болғандығы туралы мойындау көрсетпелері белгілерін берді. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 24-ші және 99-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ Олимпийский көшесіндегі Хан мейрамханасынан өрт шықты. Оқиға шілденің 16-сы күні болған. 112 телефон нөміріне хабар сенбі күні таңғы сағат 8-де келіп түскен. Хан мейрамханасының жанып жатқаны жайында өрт сөндіру бөліміне хабар түскен сәтте төтеншеліктер бірден аттанған. Онда мейрамхананың шатыры және жылыту қаптамаларымен бөлінген қабырғалары жанып кеткен. Ғимарат жанып жатқанда іштегі жұрт өрт сөндірушілердің келгенін де сезбеген. Өрт шыққанда ғимараттың артқы жағындағы 24 сағат жұмыс істейтін саунадан түтін білінген. Өрт сөндірушілер келген соң тілсіз жау 1 сағаттан соң сөндірілді. Енді кінәлілер анықталып, шығын есептелмек. Олимпийская көшесі 6 мекен жай бойынша, яғни Хан рестораны өртенді. Ресторанның төбе шатыры 450 квадрат метр өртенді. Оқиға орнына 17 бірлік техника мен 60-тай адам жеке құрамнан бөлініп өртті сөндірді. Өрттің кезінде зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Қазіргі таңда өрттің шығуы анықталып жатыр. Қарағандыда Таштар Башқұрт халықтарының ұлттық мейрамы Сабан той өткізілді. Мерекеге Татарстан елшілік өкілі Ольга Ұлданова мен Айгүл Бариевалар келді. Татарстаннан келген қонақтар өздерінің президенттері Рустам Минихановтың құттықтауын оқып берді. Ұлттық мейрамын тойлаған татар башқұрт ұлтының өкілдері өте қуанышты. Мейрам жергілікті өнерпаздардың әндерімен басталды. Келесі кезекте Татарстанның еңбек сіңген әртісі Айгүл Бариева өнер көрсетті. Артынан бәрі билеп ортаға шықты. Қайырлы күн, құрметті милләттәшләр. Сізге Қазан қаласынан ең қайнар сағынышлы сәлемдер алып келдік Татарстаннан. Бейрәмнәр құтлы болсын. Татарлар бірдәм, Аллаға шүкір, қарап тұрам. Бик мұңлы, бик жырлы мұңлы халық. Міне атлығып қына тұралар жырларға, бірге. Һәм әлбәттә сіздің жетекшіге Әнвәр абыға бик зур рәхмәтләремді жеткізәсем килә.
Маусымның 12-сіне жоспарланған Сабантой Ақтөбедегі терактіге байланысты тоқтатылған. Содан кейін мереке шілденің 16-сына шегерілген. Өткен сенбіде орталық саябаққа халық көп келді. Онда мереке иелерімен қатар әртүрлі ұлт өкілдері де жиналған. Адель Ақжігітова татар башқұрт игелі қоғамдық орталығының мүшесі. Онда Адель көптеген құрбылар тапқан. Мен Сабантойға жылда келемін. Мұнда өзімді жылы шуақты үйдегідей сезінемін. Бұл жерден татар бауырларымды көріп, ұлттық тағамдардан дәм татамыз. Елден алыста жүрген бауырларға тамаша мереке болды. Қарағандыда Сабантой 1994 жылдан бері тойланады. Оны түрік тілінен аударғанда соқа тойы деген мағына береді. Фестиваль дәстүрлі түрде ұлттық ойындармен аяқталды. Мейрамды Ықылас татар башқұрт орталығы ұйымдастырды. Мерекемізді атап өтуге Шахтинск, Ақтас, Абайдан ағайын бауырларымыз келді. Сондай-ақ облыстық татар башқұрт орталығы атсалысты. Бұл мейрамды біз еліміздің 25 жылдығына арнадық. Халық думандатып жатқанда жауын жауып, айналаның бәрі су болып кетті. Барлық музыкалық құрылғыларды электр тоғынан ажыратуға тура келді. Алайда вокалдық ұжым микрофонсыз өлең айтып, қонақтар қол шатырмен биледі. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Александр Церекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда орталық саябақтағы жасанды көлді қалпына келтіруге қажетті қаржы жинау мақсатында қайырымдылық жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Нәтиже сүт фабрикасы мен облыстық экологиялық мұражай қызметкерлері бірлесе отырып, жәрмеңкеден түскен қаржыға көлді тазартпақшы. Бастамашыл топтың үндеуіне жергілікті тұрғындар мен кәсіпкерлер қолдау танытып отыр. Қарағандылық бизнесмен Ерлан Әшімнің қайырымдылық жәрмеңкесін ұйымдастыру туралы үндеуіне жергілікті тұрғындар мен кәсіпкерлер қолдау танытқан. Белсенділер негізінен көпшілігі Нәтиже компаниясының жұмыскерлері мен экологиялық музей қызметкерлері. Олар Кеншілер шаһарының орталық саябағындағы шағын көлді қалпына келтіру жұмыстарына шілденің 30 күні кіріспекші. Осылайша көлді өз күштерімен тазалап, жиналған қаржыны құс ұялары, қоқыс жәшіктер мен орындықтар сатып алуға жұмсамақшы. Басқа мекемелер қосылды. Теріден жұмыс жасайтын фирмалар қосылды, көп-көп фирмалар қосылып жатыр. Олар 10%, 20% сол жаңа қорға кететін болып келеді. А іс-шарамыз әр қарай жасайтынымыз. Парктағы кішкентай көліміз бар. О көлді ішінде неше түрлі қоқыс жатыр, соны көлін барып тазалаймыз деген ой бар. Ол көлдің қасында бір спорт алаңы бар. Спорт алаңында жаңағы темір тұрған спорт снарядтарды түгелін боямақпыз. Өзіміз түгелін алып, сосын жаңағыдай қоқыс үшін қоқыс орындарын жасамақпыз темірден, фонд көріні осы бүгін түскен ақшалар төңірек етеді. Акцияны Нәтиже сүт фабрикасы Қарағанды облыстық экологиялық мұражаймен бірлесіп ұйымдастырған. Қарағандыдағы экожәрмеңкеде жергілікті қолөнершілер өздері әзірлеген түрлі бұйымдарды саудаға шығарды. Жәрмеңкеге келген кішкентай сатып алушыларға арнап қолдан жасалған түрлі әшекей бұйымдар ұсынылды. Айта кету керек, қайырымдылық жұмыстарына қарағандылықтар қол ұшын созуда, дейді Татьяна Алимова. Қайырымдылық жобасын барлығы да қолдап отыр. Әкімшілік те, ішкі істер департаменті де, барлығы да. Жәрмеңкеден түскен қаражатты соған бағыштаймыз. Техникалық көмек жағы да қарастырылған. Қайырымдылық экожәрмеңкесін ұйымдастырушы қарағандылық бизнесмен Ерлан Әшім өзі басқаратын Нәтиже компаниясы бүгінгі шарадан жиналған барлық қаржыны қайырымдылық мақсатына жұмсайтынын айтады. Компания аталмыш шараға 200 мыңға жуық теңгенің өнімін әкелген. Сондай-ақ ілкімді бастамада шағын концерт те ұйымдастырылған. Әуелеген әсем ән мен мың бұралған биші қыздар жәрмеңкенің көркін қыздырды. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Александр Церекедзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық шахтер Ақтөбе командасына есе жіберді. Ел чемпионатының 21-ші туры аясында Кеншілер командасы 0-2 есебімен жеңіліс тапты. Осы жеңілістен кейін шахтер турнирлік кестеде бір саты төмендеп 11-ші орынға орналасты. Бұрынғыға қарағанда осы жолы Шахтер командасының бас бапкері Йозеф Вукушевич ойыншылар қатарына өзгеріс енгізген. Осы ойында алаңға Марко Симоновский, қорғаушылар Михаил Габышев және Егор Пикалкин шықты. Қарағандылықтар ойынның алғашқы минуттарынан қарсы бірнеше шабуыл жасады, бірақ нәтижесіз болды. Бірінші таймның 22-ші минутында Ақтөбе командасы қауіпті шабуыл жасап есеп ашты. Оң қапталдан Бағдат Қайыровтың дәлдеп берген пасын Ласино Дауы жақсы соққы жасап, допты Шацконың қақпасына соқты. Есеп ашылғаннан кейін Кеншілер командасы ойынның екінші бөлімінде есепті теңестіру үшін қауіпті шабуылдар жасады. Бірақ ойынның 58-ші минутында Ақтөбе командасының ойыншысы Алексей Щеткин қарағандылықтардың қақпасына екінші голды соқты. Алексей
Шахтер командасын бас бапкер Йозеф Вукушевич ойынның екінші бөлімінде алаңға Оралхан Өміртаевты, Вячеслав Путинцевті және Айбар Нұрбековті шығарды. Бірақ ойыншылар Алмасханның өзінде кеншілер командасы жеңісті қолдан жіберіп алды. 2-0 есебімен осы ойын Ақтөбе командасын пайдасына шешілді. Шахтер командасын бапкерінің айтуынша ойынның бірінші бөлімінде есеп ашуға көп мүмкіндік болған. Сол мүмкіндікті дұрыс қолданбай есе жіберіп алды. Ойының бірінші бөлімінде біздің ойыншылар қарсы шабуылда жақсы ойнады, бірақ еш нәтиже шығара алмады. Бізде гол соғу көп мүмкіндік болды, оны дұрыс пайдалана алмадық. Қарсыласымыз қорғаныспен шабуылда жақсы ойнап, бізден басым түсті. Осы жеңілістен кейін Шахтер командасы турнирлік таблицада бір саты төмен түсіп, 11-ші орынға орналасты. 23 шілде күні қарағандылықтар өз алаңында Астана командасымен кездеседі. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман жүздескенше.